2020 жылға қарай барлық дәрі-дәрмекті рецептсіз сатуға тыйым салынады. Өйткені адамдар дәріханаларға келеді, белгілі бір дәріні сұрамай, өз шағымдарын жеткізеді. Ал медициналық қызметкерлер емес, провизор саналатын дәріхана қызметкерлері дәрі тағайындай алады. Олар күшті әсері бар препараттарды да сатады. Осылайша заң өрескел бұзылады. Ал 2019 жылғы 1 қаңтардан бастап дәрі-дәрмектердің шекті бағасы белгіленеді. Жалпы дәріхана қызметтерін бақылау механизмі күшейтіледі. 2020 жылға қарай халықтың 100%-ында электрондық денсаулық паспорты болады. Бүгінгі таңда денсаулық сақтау ұйымдарының 88%-ы компьютермен жабдықталған, 66%-ы интернетке қосылып, 94%-ы ақпараттық жабдықтармен қамтылды. Қазақстанның 8 өңірінде құжаттарды электронды нұсқада жүргізе бастады. Қалған өңірлер жаңа жүйеге кезең-кезеңмен қосылатын болады. Бүгінгі күнде 10 миллион халықтың электрондық денсаулық паспорты бар.